Сәлем, достар! Бүгін біз пішіндер ойынын ойнайтын боламыз. Біздің арнамызға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, арнамызды қолдап. Подписать басыңдар и арнаға тіркеліңдер. Иә, өте дұрыс айтады. Бұл қандай видео десеңіздер, лайк басып, арнаға тіркеліп қойыңыздар. Иә, өте дұрыс айтады. Бізде бірінші ойын. Өзімізде ана шалқпен жабамыз и бір затты аламыз. Жоқ, бірінші біз түстерді ажырататын боламыз, иә. Бірінші, мысалға, қызыл түсті, сары түсті, жасыл және күлгін түс бар, иә, бізде. Соларды, иә, соларды бір Жасыл. жинайсыңдар, бірақ пішіндер араласа берсін, жарай ма? Бір түсті жинайтын боласыңдар, жарай ма? Ал онда іске сәт! Мен. Жарайды, Айзере, сана. Ама мені қызылды. Көкте нешеу екен? Көкті сана. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Енді келесі кезекте күлгін ба, санай ғой. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бесеу ме екен? Аха. Енді сары, санай ғой. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз екен. Молодец, барлығын қосатын боламыз, жарай ма? Енді Алихандікін санайтын боламыз, санай ғой. Бір, екі, Тоғыз екен. Көктен тоғыз болды. Енді жасыл, аха. Үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 14, 14 екен. Келесі сары. Бір, екі, үш, төрт, бес, Алты, жеті. Жеті, ал енді күлгінді сана. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13. 13 күлгін. Ал, достар, біздер есептедік. Бұл жерде Алихан бізде 43 түс жинапты, Айзере 44 түс жинапты. Сондықтан осы неде, бірінші Айзере. турда Айзере жеңіске жетті, иә. Молодец, 1-0. Келесі ойынымыз ол біздің мына пішіндерді көзді жұмып анықтайтын боласыңдар, иә. Бізде бірінші Алихан. Алихан, мына жерден бір нені ал, біреуін ал да, соның қандай пішін екенін айт. Доңғалақ. Доңғалақ, дұрыс, өте дұрыс. Ашайын. Қой, жоқ, ашпайсың, екіншісін ал енді. Мә, міне, қайда кетті? Мә, мынау екіншісі. Ол қандай не пішін? Төрт. Төрт бұрыш, өте молодец. Келесі бізде мына пішінді беретін боламын. Мынау қандай пішін? Үш бұрыш. Үш бұрыш, молодец. Мынау қандай пішін екен? Төрт бұрыш. Төрт бұрыш, молодец. Мама, не үшін сопақ бермедің? Өзім білем ғой енді. Таста, мынаны ал. Мынау қандай пішін? Тоже үш бұрыш. Аха, мынау, қолын соз, біреу қалды енді. Аха, қандай? Сопақ. Сопақ, молодец. Алиханға Енді 5 көзіңді балл. аша берейін. Көзіңді аша бер. Ал екінші бізде Айзере. Айзере, қолыңды соз, мен саған бір пішін беретін боламын. Міне, қандай пішін? Үшбұрыш. Үшбұрыш, молодец. Екінші бізде қандай пішін? Доңғалақ. Ой, молодец, менің қызым. Енді мынау қандай пішін? Қандай пішін? Бір, екі, үш. Таба алмадың ба? Бұл сопақ деген пішін. Енді бізде қандай пішін қалды? Мә, мынаны ала ғой. Ана есін жапшы, Әлихан. Төрт бұрыш. Төрт бұрыш, молодец. Ал бұл екінші турда бізде Алихан жеңіске жетті. Барлығын өте дұрыс айтты. Айзере бізде бір пішінді таба алмай қалды. Сондықтан Алихан жеңіске жетті. Ура! Бірде бір. Енді келесі тур бізде. Ал үшінші тур бізде бұл пішіндерді Қойып жинау. Бір келкі етіп жинаймыз. Мысалы, доңғалақтың үстіне доңғалақ, төрт бұрыштың үстіне төрт бұрышты деген сияқты, иә. Ал бастаймыз, кеттік. Бір, екі, үш, бастадық. Бірінші кім санайды? Мен. Жаңа Айзере санады, енді Алихан санайтын болады. Ал бірінші үшбұрышты сана. Кеттік, үшбұрышты сана. Бір. Ал келесі бізде сопақша, иә, сопақшаны санай ғой. Енді кезек Айзереде. Айзере, санаймыз. Бірінші неден бастайсың? Әке, мен оны жазып жатырмын. Аха, доңғалақтан бастай ғой, сана. Бір. Ал бізде нені жинау бойынша бізде Алихан жеңіске жетті. Алихан бізде 52-сін жинады, Айзере 34-ін жинады. Сондықтан Алихан жеңіске жетті, 2-де 1. Ал келесі біздің турымыз, неміз, ойынымыз ол бір, иә. Зат жасаймыз. Иә, осы берілген пішіндерден белгілі бір затты жасап шығаратын боласың. Айзере қайда? Білмеймін, Айзере қайда кетті? Бұндай екен бұл. Ал давай, кеттік. Бір, екі, үш, басталды. Кім не жасайды екен? Бір, екі, үш, төрт. Төрт тас жетпейді маған. Төрт тас. Ал жақсы. Бізде бұл жерде екеуің де екі екі заттан салдыңдар, иә. Сондықтан да екеуіңе бір бір деген балл қоямын. Сонда 3-те 2 болды. Общий бүгін бүкіл ойын бойынша, Әлихан, отыра ғой. Достар, Иә. тағы видео қалайын десеңіздер, лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Иә, әрине. Бұл ойында бүгін бізде Әлихан жеңіске жетті, иә. Үнемі бізде Айзере жеңіп жүрген, бүгін Әлихан жеңіске жетті. Ура! Ал, достар, Видео аяқталды, сау болыңыздар. Иә, арнамызға тіркеліп, лайкты басып кетіңіздер. Сіздер бізді қолдайтын болсаңыздар, біздер әртүрлі ойындар, челлендждер түсіретін боламыз, иә. Сау болыңыздар.